الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Құрметті жамағат, барша ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар мен ауылдастар, сіздерді аяулы да ардақты анамыз болған Әлсейітқызы Зерхан анамыздың жылдық асына арналып жайылған дастарханға шақырамыз. Қонағасы 28 мамыр, жылдық асы 29 мамыр сағат 12:00-де өз шаңырағында өтеді. Мекен жайымыз Түркістан облысы Төле би ауданы Бейнеткеш ауылы Ұйымшыл көшесі нөмірі 99 үй. Көз жазып қапияда қалғаным ай, тағдырдың жазғанына бармамаған. Ана деген ұмытылға әнмен өрдім сөзімді, бір сәтке де ұмытуға мүмкін емес өзіңді. Бақыт шығар жер басқаның, ешкім мәңгі тұрмайды. Өмір осы, ей достарым, бір қуаныш, бір қайғы.